Таразда жетісу орталығындағы медициналық талдағыштардың мерзімі өтіп кеткен. Антикор мамандары қан құрамын анықтайтын қоспалардың 2 жыл бұрын ескіріп кеткенін анықтады. Алайда қолданыстағы препараттармен бірге қойма сөрелерінде сақталып келген. Аса қауіпті дертті анықтауға арналған реагенттердің жалпы саны 380 дана. Оларды мекеме басшылығы кезінде 68 миллион теңгеге сатып алған. Бұдан бөлек бір ай бұрын мерзімі өткен 7 миллион теңгенің қоспалары да бар. Ал талап бойынша медициналық тауарлар компанияға кері қайтарылуы тиіс. Осыған қатысты өз міндетін орындамаған орталық қызметкері жұмыстан уақытша шеттетілді. Қазір сот ісі жүріп жатыр. Бізде мерзімі өтіп кеткен реагенттер, наборлар ешқашан қолданылмайды. Өйткені ол бойынша дәрігерлердің алдына барады, лаборанттардың алдына барады. Срок өтіп кеткен пробирка сыртында жазылтырады. Егер өтіп кеткен жағдайда болса, ол тест нәтижесі дұрыс бермеуі мүмкін.